키코의 스몰룸 클로버. 안녕하세요 여러분, 반갑습니다. 키코의 스몰룸. 제가 지금 처음으로 카자흐스탄 알마티에 왔는데요. 내일 팬미팅에 앞서서 카자흐스탄 아티스트 분을 만나서 카자흐스탄 문화에 대해서, 음악에 대해서, 그리고 친구도 만들 겸 이렇게 오늘 아티스트 분들 모셔놓고 얘기해보고 노래하는 시간 가져보려고 합니다. 여러분 너무 기대되시죠? 지금 열심히 왕성하게 활동하고 있는 카자흐스탄 아티스트 분이신데요. 모셔보겠습니다. 여러분 박수로 맞아주세요. 살림. 이렇게 초대 응해주셔서 너무너무 감사드리고, 저희 한국에 지금 보시는 팬분들이 또 오늘 나와주신 아티스트 분에 대해서 정보를 좀 알아가면 좋잖아요. 자, 그럼 첫 질문은요. 이름이 어떻게 되시는지 한번 말씀해 주세요. менің есімім әдемі, яғни әдемі ол лақап емес, өзімнің әжем қойған есім. Сол есіммен қазір артист ретінде де өнер көрсетемін. 혹시 무슨 뜻이에요? 할머니가 어떤 뜻으로 지어주셨는지 좀 궁금한데. Ол есімнің мағынасы әдемі, сұлу дегенді білдіреді. Яғни менің тек қана сырт келбетім емес, жан дүниемде әдемі болсын деп осы есімді қойды. 여러분, 이름이 inner beauty, beautiful 뭐 이런 거라고 하네요. 혹시 실례가 안 된다면 나이가 어떻게 되시는지도 좀 얘기해 주실 수 있다면 얘기해 주세요. 20. Oh, very young. Me? How do I look? 22, 어? 21. Yes. 여러분 보셨죠? 저는 사실은 굉장히 동안입니다. 예? Thank you so much. My age is top secret, but 20. 저희끼리. 아데무는 또 큐팝이라고, 카자흐스탄 팝. 큐팝에서 이렇게 활동하고 음악을 내고 왕성하게 하고 계신데, 혹시 큐팝이 요즘 어떤 것들이 그 안에서 트렌드인지 좀 얘기해 주실 수 있을까요? Жалпы Q-pop жанры ол сіздерден, яғни Кореядан, K-pop'тан бізге келді деп нақты айта аламын. Себебі Q-pop'тың жаңа толқыны ол жастардың жаңа бізге берген музыкасы, әуені, тарихы. Себебі Q-pop қалай келді? Бізде музыкада, жанрда, стильдерде жаңартыла бастады, адамдардың көзқарасы өзгеріп бастады. Киім жағынан болсын, мәдени ерекшелік болсын, біз алдыға қарай шыға бастадық, шетелге танылып бастадық. Оның алдында бізде тек қана этно-фольклорлық жанрлар танымал болатын болса, оның ішінде қазір бізде трэп-соул бар, R&B болсын, хип-хоп, көптеген жанрлардың осы жұптастығы жалпы Q-popты бізге береді. 혹시 그럼 지금 젊은 분들에게 가장 인기 많은 카자흐스탄 아티스트가 있다면 저희에게도 추천을 좀 해주세요. 한번 들어보고 싶습니다. 91. 91. 아니, 제가 말씀드리고 싶은 게, 제가 한국에 계신 카자흐스탄 분들을 만나 뵀었단 말이에요. 그분들이 91이라는 분들을 얘기하시더라고요. 인기가 많다고. 지금 카자흐스탄에서 가장 인기 많은 노래가 있다면 혹시 추천해 주실 수 있어요? 91. 91. 큐팝이래. 91. 91. 좀 한국 BTS처럼. 진짜요? 너무 잘생긴 남자들. 아, 진짜 사실이었나 봐요. себебі 91-ның шығуымен бізде көптеген артисттар өздерінің шынайы әндерін, шынайы өлеңдерін шығарып бастады. Солардың арқасында мен де ән айтып бастадым. Көптеген қазіргі танымал әншілердің көбі солардан шабыт алады. Әлі күнге дейін солармен жұмыс істеуді армандайды. 아, 약간 진짜 선구자 같은 느낌이네요. 저도 정말 스트리밍을 한번 해보면서 또 저도 배우고 뭔가 이렇게 영감을 얻을 수 있는 부분이 분명히 있을 거기 때문에 저도 한번 꼭 들어보도록 하겠습니다. 그러면은 음악 같은 걸 좀 떠나서, 어떻게 보면은 이제 한국 분들은 카자흐스탄이나 문화나 이런 것들을 잘 알지 못하시니까 좀 여쭤보고 싶은 게 있는데, 저는 듣기로 카자흐스탄의 분들이, 사람들이 굉장히 친절하다, 이런 약간 얘기를 들었거든요. 혹시 그게 진짜인지도 한번 여쭤보고 싶네요. әрине рас, себебі
жалпы кәріс халқының құндылықтары мен қазақ халқының құндылықтары өте ұқсас. Себебі мен өзім Талдықорғандікі болғаннан кейін бізде көп халық кәріс халқы. Яғни мен көршілерім болсын, достарым болсын, олар кәрістер болды. Осы достастықтың арқасында бізде сіздердің мәдениеттеріңіз, яғни ерекше дамыған. Қонақжайлылық болсын, мейірім болсын, басын изеп сәлемдесу болсын, оның барлығы сіз бен біз халқымыздың жаңағындай ерекше мәдени құндылығы. Beautiful. 제가 사실은 알마티에 어제 막 밤에 새벽에 도착을 해서 아직은 아무 음식도 못 먹어봤단 말이에요. 그래서 정말 맛있는 음식을 오늘 꼭 먹어야 되겠는데 혹시 어떤 게 제일 맛있을지 추천 좀 부탁드리겠습니다. жалпы қазақ ұлттық тағамдары ет пен нанға өте бай. Соның ішінде бізде бешбармақ бар, қуырдақ, 아, бешбармақ. бауырсақ. Оның ішінде бізде тағы бір ұлттық тағамымыз бар, наурыз көже. Оның ішінде арпа да, кеспе де, еттің барлық түр-түрі де бар. Оның барлығы денсаулыққа өте пайдалы. Қай тағам болмаса да бәрі дәмді. Бәрін көрсеңіз еш қателеспейсіз. 아, 벌써 침이. I'm so hungry. 아, 그럼 혹시 아드무 씨가 한국 음식을 또 혹시 좋아하는 게 있으시거나 하시는지도 궁금하네요. Мен корей тағамдарын өте қатты ұнатамын. Оның ішінде кимчи бар, кукси, кимпап, 국시. рамен. Осы күнделікті өмірде күн ара болсын, осы тағамдарды жеп тұрамын. Себебі кішкентай кезімнен бергі қолданылатын тағам болғаннан кейін мен үшін ол өте жақын тағамдар. 아니 근데 카자흐스탄의 음식들이 좀 안 맵다고 저는 들었던 것 같은데 한국 음식이 조금 맵잖아요. 혹시 어떠신지 매운 것도 잘 드시는지. Ашты тағамдарды көбі жақсы көреді. Арнайы сатып алады сол аштыларды, сам양. 불닭볶음면. 아, 혹시 아드무 씨가 한국에 오신 적이 있거나 아니면 오고 싶은 마음이 있으시거나 아니면 또 계획이 있으신지도 좀 궁금하네요. Жоқ, мен Кореяға барған жоқпын, бірақ менің үлкен арманым Сеулге барып, сол жақта бейнебаян түсіріп, жалпы Кореяның басқа қалаларын көріп, халқымен танысып, мәдениетіне жақын болу. 한국에 오시면 제가 이 풀코스로도 이렇게 대접을 해드린다고 꼭 연락 달라고. 약속. 혹시 그러면은 한국의 아티스트들이 이제 좀 열심히 이렇게 활동하시는 분들, 멋진 아티스트분들 많잖아요. 혹시 가장 콜라보레이션 해보고 싶은 아티스트가 있다, 한국에. 누구일까요? Сіздер шақырғаннан кейін сіздің өнеріңізді көріп, мен шынымен де қызықтым. Және сізбен коллаб болатын болса, мен өте қатты қуанатын едім. Ал қалған артистерден өте көп, бірақ соның өзінде қасымда отырған адам болғаннан кейін маған сіз жақынырақ боласыз. 아, 너무 좋죠. 아드무 씨 착해. 저기 기라송 같은 멋진 케이팝 아티스트 많은데 저를 꼭 집어 얘기해 주셔서 너무 감사드려요. 사실 저는 이제 제가 알마티에서 팬미팅이 있잖아요. 그래서 사실 아드무 씨한테 꼭 물어보고 싶었던 게 제가 그 카자흐스탄 팬분들의 어떤 마음을 얻으려면 어떤 식으로 좀 다가가는 게 좋을지 팁을 좀 얻고 싶었어요. Бізде қазақ халқында ерекше бір жаңағындай назар аудару үшін қазақ тілінде бірнеше сөз сөйлесеңіз, соның өзі жеткілікті. Себебі біздің халыққа өзге ұлт өкілі біздің тілде сөйлесе өте қызықты болып көрінеді. Бірнеше сөз ғана жаңағындай сәлем, қалайсыңдар, осындай жеңіл-жеңіл сөздер, соның өзі өте ерекше назар аударады. 그러면 한번 배워볼까요? 일단 안녕하세요는 сәлем, 셀림 이거 thank you is рахмет, 라크멧. рахмет, 사랑해요. жақсы көремін, 아, 잠시만요. жақсы, 작사? көремін, 교레, көремін. 작사? 교레문. 이런 언어를 제가 이제 열심히 또 배우고 하고 있지만 항상 이렇게 쉽진 않잖아요. 예, 언어가 쉽지 않아가지고 발음이 좀 꾸져도 이해를 좀. 혹시 아드무 씨 좋아하는 K-팝 노래 한 소절을 좀 혹시 불러주실 수 있을까? 왜냐면 아드무 씨의 보컬이 굉장히 매력적이고 너무너무 예쁜 목소리를 갖고 있어가지고 그거를 좀 한번 들어보고 싶은데 가능하시다면 한 소절만 부탁드려도 될지. 언제쯤일까 다시 그때 맞은다면 오늘 보고만 할래요. 보고 싶었어요. 정국 Still With You.
목소리가 너무 좋죠, 여러분. 아, my ear 꿀에 절었어. Your voice is like a very sweet. thank you. 네, 여러분. 아데무 씨와 이렇게 좀 얘기를 해봤는데 이제 음악적인 얘기로 좀 넘어가 볼까 해요. 아데무 씨의 어떤 노래를 오늘 부르는 날이니까 혹시 그 곡을 직접 작곡 작사하시나요? Менің шыққан әндерімнен көбін біз композиторлардан алдық. Яғни ол композиторлар оларды кішкентай кезімнен тыңдап өскен сүйікті әншілерім. Яғни мен бір арманымды орындадым десек те болады. Себебі солардың жазған әндерін орындаймын. Оның арасында өзімнің де жазған әндерім шығады. Яғни әуенін де мәтінін де өзім жазамын. 혹시 그러면 곡을 쓸 때 가장 영감을 많이 받는 곳이 어딘지가 궁금해요. шабытты мен негізінен фильмдардан, мультфильмдардан аламын. Қасындағы құрбыларымның немесе достарымның оқиғаларынан, көптеген жалпы әлеуметте болып жатқан оқиғалардан шабыт аламын. 저랑 굉장히 비슷하네요. 그럼 혹시 그 카자흐스탄에서 연예인 분들이잖아, 아티스트 분들이 뭔가 연애에 대한 얘기나 이런 것도 자유롭게 하는 편인가요? 아니면 좀 비밀로 이렇게 해야 되는 편인가요? бізде қазақстандағы артистер өздерінің сүйгендері жайлы айтады, бірақ кейбіреуі жасырады. Үлкен буын негізінен олар дуэт болып айтады көбіне. Яғни егер жас жұбайлар болатын болса, онда жас жұбайлар олар да жаңағындай дуэт болып әндерін шығарады. Яғни бізде махаббат тематикасы өте қатты дамыған. Себебі қазақтың сөзіне айналайын деген сөз бар. Ол басқа тілге аударылмайды, бірақ оның мағынасы жаңағындай сүйіспеншілікті білдіреді. Жалпы қазақ тілінде махаббат тілі өте көп. 그러면 그 단어, 아이날라인이라는 단어가 카자흐스탄이 가지고 있는 그 고유의 어떤 감정이네요. 사랑에 대한 감정이네요. 그러면 혹시 그런 유의 노래도 쓴 적이 있으시거나 아니면 쓰고 싶으시거나 그러신가요? жалпы менің репертуарымдағы әндер ол бәрі десек те болады, ол махаббатқа арналған. Яғни сағыныш жайлы, қыз бен жігіттің арасындағы келеңсіз қарым-қатынас болсын, өкпе болсын, яғни махаббаттың ішіндегі барлық сезімдер жайлы мен қазір шырқап жүрмін. 이런 음악에 삶을 또 담고 사랑도 담고 슬픔도 담고 그게 음악 아니겠습니까? 아티스트고. 오늘 아데무 씨의 굉장히 음악적인 부분에 대해서 또 이렇게 약간 좀 깊숙이 얘기를 하고 싶어가지고 이렇게 대화를 좀 길게 해봤는데요. 어찌됐건 저희가 오늘 불러야 될 노래가 있지 않습니까? 아데무 씨의 노래, 정말 좋은 노래. бірге айтатын ән ол менің алғашқы дебюттік әнім. Яғни бұл ең ерекше, ең жаңағындай мен үшін ыстық ән. Осы әннен дебют алдым. Айту оңай деп аталады. Оның ішінде, яғни қаншалықты адамды ұмыту керек болса да, ол қиын, себебі сүйген адамды ұмыту қиын. Ал соның ішіндегі оқиға жайлы, сол себептен осы ән маған ыстық. 정말 그런 슬픈 보고 싶고 그리운데 널 잊을 수가 없는 내용의 노래를 부를 겁니다, 여러분. 물론 정말 좋은 노래더라고요. 제가 들어보고도 연습하면서 느꼈지만 정말 좋은 노래이기도 하지만 아데무 씨의 그 정말 그 예쁜 목소리로 그런 슬픈 얘기를 하는 게 굉장히 또 히트된 이유지 않나라는 생각이 드네요. рахмет. 네, 이제 노래 불러볼 건데요. 노래 불러보기 전에 혹시 키코의 스몰룸 이렇게 나와주신 소감 어떠신지 한 말씀 해주시면 감사하겠습니다. жалпы бірінші рет шақыртқан кезде мен өте қатты қобалжыдым. Себебі мен де бастап келе жатқан әртіс болғаннан кейін бұл менің карьералық жолымдағы бір үлкен қадамдардың бірі десек те болады. Мен ешқашан да ойламағам осылай армандаған орнымда осындай әртіспен бірге отырамын деп. Әндеріңіз, жалпы контентіңіз маған өте қатты ұнады. Яғни сізден біздің аудитория үлкен үлгі және шабыт алады деп сенемін. Және біздің атымыздан сізге сыйлық бар. Артында бере саласыз ба? 뭐야? 이거 보세요, 여러분. 이거 보세요. 어떡해. бұл қошқар мүйіз. 부자! Rich! Иә. Kazakhstan traditional pattern. 너무 감사해요. 이거를 선물 주고.
사실 제가 그 이제 카자흐에 오면서 사실 막 자연 경관도 너무너무 예쁘다, 사람들도 친절하다, 음식도 맛있다라는 말을 듣고 굉장히 좀 기대하고 설렜거든요, 오는 게. 근데 이게 아데무 씨를 뵙고 너무 예쁜 선물까지 받으니까 한층 더 이 카자흐스탄 그 이 나라에 대한 또 어떤 되게 감정이 너무 호감이 너무 상승하고 마지막으로 혹시나 한국 팬분들에게 하시고 싶은 말씀 있으시면 해주시면 감사하겠습니다. Корея фанаттарына мен үлкен рахмет айтамын. Себебі Корея халқынан біздің де тыңдармандарымыз өте көп. Біздің әндерді тыңдаңыздар. Біздің мәдениет өте қызық. Сіздерді Қазақстанға шақырамыз. Әлі де үлкен белестермен, көптеген жетістіктермен сіздерді қуантамыз деген сенімдеміз. Көп-көп рахмет. әдемі 끼고 아이즈원아이 가보자! Let's go! көздеріңді жұмып тағы да елестетші бізді бірге мәңгі қолымнан ұстап жылатқаның есімде суық күнде бізден бадай сезім сондай тым өзгеше болған айтшы жаным бұл секілігі кім кеудегі болған шешекендеші мен енді мәңгі қосылмаған деген сенгім келмейді айту оңай жіберу қиын айту оңай жол білген соң жіберу қиын ғой жаным айту оңай жүрегіме қайта сезім суретін салшы сені ойлаумен таусылдым тіршілшімін арада сол кәдімгі көзімізді болып безерген менге қаншама кездер шекара есімде болған кеше біздің балдай сезім сондай тым өзгеше болған айтшы жаным бұл сиқырға кім кедергі болған шын сүйгендер шын мәнінде мәңгі қосылмаған теңге сенгім келмейді айту оңай шын білген соң жіберу қиын ғой жаным айту оңай жүрегіме қайта сезім суретін салшы айту оңай шын білген соң жіберу қиын ғой жаным айту оңай жүрегіме қайта сезім суретін салшы сені сағынған түндерде бәрі бекер сені ойлаумен таусылдым тіршілшімін 선물이 있는데 이거 별건 아니고요. This is my album, my new album. Thank you. 감사합니다. 감사합니다. 여기 사랑, 고생하셨어요. 아르무. 이거 사랑한다고 적은 건데 맞는지 모르겠어요. Сүйемін. Нақты жазып тұр. Сүйемін. Thank you. I love you so much. Me too. 너무 오늘 행복했습니다. Today was very super happy with 아레무. Bye bye. 감사합니다, 스몰루. Bye. 굿!